димаш бауырыма кеңес димаш бауырым сен өзіңе сай әніңменен өзіңнің дауысыңменен әлемге танылдың иә біз қуаныштымыз атымыздағы ерген жастардың өнерлі болғанына біз сүйсінеміз біз сенің биіктерден көрінгеніңе әрине қуанбасақ ренжігеніміз жоқ иә сен кезінде бірнеше жылдың алдында өзіңнің ол кезде сен жас болдың өзіңнің өмірде өмірдегі жолыңды таңдау үшін түрлі бәсекелерге қатыстың кейбіреуінен жақсы орын алдың бірақ сенің жұлдызың жанған жер әрине білеміз ө, қытай сахнасында атағың жер жарды оған біз қуандық қуанамыз әлдеде, де ал дегенменен сен қазір әлем таныған димаш болдың сені бүкіл әлем мойындайды өнеріңді бүкіл қазақ сені құрметтейді жақсы көреді дұрыс бәрі де дұрыс бірақ та бұл бір жерде бірақ та дейтін бір нәрсе бар сен қытайда атақ шығардың қытай оны теріс пайдалануға қазір барын салып жатыр сенің атағыңды атағыңнан пайдаланып сенің халқыңды бүкіл еліңді алдауға пайдаланып жатыр сенің атыңды сондықтан димаш бауырым саған өтініш мен ағаң ретінде айтамын өтініш сен қытайда атақ шығарғаның менен өнер сенікі сахна қытайдікі менен дауыс сенікі сондықтан сенің қытайға байланып қалған қытайға тәуелді болып қалған ештемен жоқ сенің бойындағы өнеріңді ешкім алып кете алмайды сені ешкім жекешелендіріп немесе өзінің айтқанына жүргізіп алуға тиісті емес сен қазір енді қытайға өте етене жақын болмай қой енді қытайдан іргеңді аулақ салуыңды өтінемін себебі қазір өзің көріп біліп отырсың қытай қазір бүкіл дүниеге қарабет болып абыройы айрандай төгілді қытайға кім жақындаса қазанға жұққан адамға күйе жұғатын сияқты күйе жұғады сен енді осы осы қытаймен ары қарай тағы істес бола беретін болсаң осы бұрынғы алған атақтарыңнан абыройыңнан айырылып қалуың бек мүмкін сондықтан димаш бауырым әлі кеш болмай тұрғанда қытайдан іргеңді аулақ сал сен қытай емессің сен қытаймен ешқандай байланысың жоқ сен қазақ ұлтының баласысың қазақтың ұланысың сенің бойыңнан қазақылықтың иісі аңқып тұр сен қазіргі біздің жастарымызға ендігі өсіп келе жатқан өзіңнің артыңнан келе жатқан жастарға үлгі бола алатындай өнерің де бар ақылың де бар мен оны білемін және сенемін саған бауырым сенің ақкөңіл ақ еден аңғалдығыңнан пайдаланып залым қытай өз жоспарын біртіндеп іске асырып жатыр және сол өзінің арам жоспарына қара ниетіне сені пайдаланып отыр сондықтан димаш бауырым сен олардың алдауына түспе арбауына көмбе сен сен қазір әлем таныған димаш болдың қытайдың сақынасы болмаса болмай ақ қойсын сен қытайдың сақынасына тәуелді емессің қытайдың сақынасы болмаса да сені әлем таниды сен еуропаға бүкіл америкаға бүкіл басқа дамыған елдерге барып өз өнеріңді көрсетуіңе әбден болады және де сен өзіңнің еліңде де осы дәл қазіргі атыңменен өз еліңде де сен алқып шалқып өмір сүресің ештеңеден тарықпайсың қытайсыз сен қытайсыз да ештеңеден тарықпайсың бауырым сен қазір кеш болмай тұрғанда қытайдан өзіңді аулақ сал қытай сенің әніңе дауысыңа мұқтаж болып тұрған жоқ сенің әніңді дауысыңды қадірлейін құрметтейін деп өнерді қадірлеп тұрған жоқ қытай сен арқылы осы біздің кең байтақ даламызды алып кетпекші жаулап алмақшы сен арқылы өздерінің үгіт насихатын жүргізбекші сондықтан тез арада қытайлармен болған барлық байланысыңды өз және өзіңнің енді қалай қарай жүретініңді қалай жоспар құратыныңды қытайлармен емес өзіңнің айналаңдағы жанашыр жақындарыңменен кеңес бұл менің саған ағалық ақылым сені әлде де дүниенің үлкен саханаларынан көргіміз келеді саған тілектеспіз сенің абыройыңның асқақ болғанын тілейміз сенің биік биік мүмберлерде еліңнің жауы болған еліңе сұмдық арам жоспар дайындап отырған жауыз қытай коммунистерімен емес дүниедегі адам құқықтарын құрметтейтін еркіндікті бағалайтын әр ұлтты әр мемлекетті бірін бірімен тең санайтын әділдікті адамдықты жақтайтын абыройлы шын мәніндегі адамдық қасиетке ие адамдардың құрметіне ие болған шын мәніндегі сыйлы адамдардың қатарынан көргіміз келеді ал мына қытай сияқты тек қана өз қамын өздерінің ғана мүддесін ойлайтын арам ниетті пасық қытай коммунистерінің қасынан көргіміз келмейді бауырым осыны түсінерсің деп ойлаймын соңында саған кәсібіңе толағай табыстар тілеп әлде де сені биік биік сахналардан көргіміз келеді деген тілекпен саған өзінің ағалық кеңесін айтушы Нағыз ата жолдерінің жетекшісі Бекзат Мақсұтқанулы 2020 жыл Сәуір айының 18-і